Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шымкент қаласынан тұрғын үй алуға ниетті жандар үшін жылжымайтын мүлік жәрмеңкесі өтті. Отбасы банк акционерлік қоғамының ұйымдастыруымен болған іс-шара 17-18 тамыз күндері ғана жалғасады. Және тек осы екі күнде еліміздегі ірі құрылыс компанияларынан 15%-ға дейінгі жеңілдікпен баспана ала аласыз. Толығырақ бейнематериалда. Отбасы банк салымшылары үшін керемет мүмкіндік. 17-18 тамыз күндері қазақстандық ірі құрылыс компаниялары 15%-ға дейінгі жеңілдікпен түрлі санаттағы үйлерді сатуға қойды. Арнайы ұйымдастырылған жәрмеңкенің тиімділігі сіз бір жерден 17 түрлі компанияның өкілдерінен толық ақпарат алып, салыстырып, арасынан өзіңізге ұнағанын таңдай аласыз. Мұнда талғамыңызға сай заманауи, сапалы, ақылды баспаналарды да кездестіре аласыз. Жәрмеңкеге келушілер әр алуан ұсыныстардың ішінен өздеріне оңтайлы нысандарды таңдап, жылжымайтын мүлікті сатып алу тәртібі бойынша банк кеңесшілерінен жан-жақты ақпарат алып, ең тиімді төлем жолдарын есептеуге бірегей мүмкіндік алады. Іс-шараға қатысушылар жәрмеңке барысында тіпті несиеге алдын ала мақұлдау қызметін қолданып, заем алу туралы келісімін бірден осы жерден ала алады. Келген тұтынушы клиенттер осы ярмаркада застройщиктарды аралап, осы жерде біздің кеңесшілерден кеңес алады. Бүгінгі ярмаркаға қатысып жатқан застройщиктер именно Шымкент қаласындағы бірнеше ЖК-лары бар ірі застройщиктер. Және де бүгін бізде сағат қазір бірге дейін біздің осында жәрмеңкеге келген клиенттер үшін розыгрыштар жүреді. Банктің атынан және де застройщиктің атынан сувенирный продукциялар ойнатылады. Бағдарламалар бізде 50-50, бізде соглашениесі бар компанияларда 30-70 бағдарламалармен алса болады. Қамқор бағдарламасы бізде бүгін 3-ші күн запуск жүріп жатыр. Қамқорда 8 сфера қатысады. Ол бізде образование, здравоохранение, управление культуры қатысады, энергетиктер қатысады, управление спорта қатысады. Осы 8 сфера қатысады. Бізде қамқорға уже берілген организациялардың тізімі енгізілген. Сол списокта бар организацияның жұмысшылары қатысады. Жәмелі Бейсенова отбасы банк салымшысы, яғни қаладағы әкімшілік іскерлік аймақтан жаңа баспана алуға ниетті. Бүгінгі жәрмеңке арқылы уақытын үнемдеп, бір күнде бір жерден барлық компаниялардың ұсыныстары мен жеңілдіктерін тыңдап көрді. Бағасы қалтасына қонымды, сапалы баспана алуды армандайтын қала тұрғыны қалада осынша компаниялардың бар екенін білмедім дейді. Сондықтан да ұйымдастырушыларға алғыс білдірді. Өзімнің отбасы банкте консультантым бар. Консул ханым сол хабарласып айтты, осындай көрме болады деп. Ол кісі менің үй іздеп жүргенімді біледі. Қазіргі таңда менің үйім жоқ. Сол үй көрмесіне келіп, мағлұмат алуға келдім. 3-4 компаниямен сөйлестім. Дәл қазір маған қолайлы болса үй алғым келіп тұр, бірақ бағасына қарай аламын. Бірақ мен өзімнің салымым бар отбасы банкте. Сол отбасы банк арқылы ыңғайлы болса алғым келген еді. Мен сол тұрғын үйлердің сапасы туралы білмейді екен. Сол тұрғын үй сапасының мағлұмат көбірек маған керек екен. Және компаниялар, өте компания көп екен, мен білмейді екен. Маған орталыққа жақында болған дұрыс, себебі балдарым оқиды ғой мектепке. Өзімнің менде жұмысқа ыңғайлы. Ал Нұрсаттан, осы Арғынбекова көшесінің ояқ бағынан, Нұртас маған почему-то сомнительный, ұзақ сияқты, мен үшін ұзақта болатын сияқты орталықтан. Қазіргі уақытта 200 мыңға жуық шымкенттік тұрғын үй алу үшін отбасы банкінде депозит жинап жатыр. 2023 жылдың басынан бері 15 мыңнан астам азамат дәл осы мақсатпен жаңа салым ашқан. Отбасы банкінің жинақ шоттарына деген мұндай сұраныс несиелер бойынша пайыздық мөлшерлемелердің төмен болуымен түсіндіріледі. Банк клиенттері бастапқы жарнаны өз шоттарында жинақтай отырып, кейін 3,5%-дан 10%-ға дейінгі мөлшерлемемен тұрғын үй сатып ала алады. 2023 жылдың басынан бері 2567 шымкенттік осы мүмкіндікті пайдаланып, қоныс тойын тойлай үлгерген. Аруна Пернебек, Ақжол Рахманқұлов, Айқа қоғамдық телеарнасы.